өздеріңіз осы Сәкен Мұхамеджановтың жиені енді мынау ақындардың келесі жұбын шақырайық ортаға. Өздеріңіздің жерлес ақындарыңыз Балтасар Тұрсынбекұлы, оның қарсыласы Арқалықтан келген Бағила Балмашева. Білегімдей түріп кірдім, өлеңнен айғасқадай күліп міндім. Ассалаумағалейкум армағайын, ұлыңды ақыным деп ұлық қылдың. Өздеріңсің көтеріп тастайтын да, шабытымды шапалақпен шынықтырғын. Сәкен атам айтысына шыққаннан соң көрсетейін қасиетін тұнық тілдің. Төлеутай апам менен жадыра барда, Сәкен атам болмайды ұмыт бұл күн. Бағиладай жеңгеммен жұп болғасын, қалжыңдасып айтысуды біліп тұрмын. Аудандағы ақындар сыртқа кетіп, елде қалып туыстаған үміт тұлмын. Көтеріп байрағыңды құлатпайын деп, намысыңды жырту үшін шығып тұрмын. Қабыл болғай көп тілеуі, Сәбитбек ән мен жырға ептіл еді. Айтысқан Қабден ата Әлпи апамен өлені алдаспандай өткіреді. Әзілге де бір табан жақын болған, қатарлас құрдастарын шөктіреді. Төлеутай апам менен басты қосып, қырандай қанатымен көктіреді. Қос ақын өсіріп ұл мен қызды, солардың амандығын көп тіледі. Сәкен атам көрсе де қиындықты, осы елдің ол да асыл тектілері. Айтатын тапқыр еді, әжуа өлені де беттіледі. Ақынды ақын жары дәріп деген Төлеутай апа еңбегі деп біледі. Тракторшы бақташ ақын сазгер болған, тегінен текті туған, тектіл еді ауа. Құтырған жылқы құсап, оқалаққа, жеңге көрсем бұзылат тақаратта.
Бағила амансың ба балдай жеңге, бекіндім тамағыңа тақамаққа. Өзіңді көрген сайын ойлаушы едім, білмеймін ойым әлде осағат па. Күйеуіңіз адайым Маңғыстаудың, бірақ өзі ұқсамайды асау атқа. Ол жаққа қалай ұзап кетіп жүрсіз? Бошалап па, жоқ әлде масалап па? Бірақ кейде жүресіз өлең жазып, жүресіз қосылмаған махаббатқа. Жеңеше шыныңды айтшы, осы жерде өмірдің заңдылығы қаталақ па? Бір жағы балықшының ұрпақ едің, қаныңыз тартады ғой ата жаққа. Балықшылық кәсіпке адал болған ел разы ожандар мен жақалаққа. Шыныңды айтшы, Каспийге қалай кеттің? Махаббатқа шөлдеп пе, қаталап па? Жоқ әлде түбің ожаң болғаннан соң теңіз бен балыққа деген махаббат па? Батпақ қара жерге келдім, өнері өркендеген елге келдім. Жадыра ұстазымның өскен жері, болған соң құлашымды теңгерермін. Өзімнің биігіне өрлегенмін. Армысыз батпақ қара тұрғындары, игі жақсыларыма теңгерермін. Қайнымыз құтырынып келіпті ғой, жақсылар сыбағасын мен берермін. Ақын мықты қолдайтын елі барда, ақын мықты шығатын төрі барда. Балтекем әр нәрсені айтып кетті-ау, ала алмай жүрген әлде кегі бар ма? Маңғыстауда қазақтың жері емес пе? Қазақ мықты мұнайы кені барда. Шетел асып Балтеге кеткем жоқ қой, қыз бен қойдың жүрмейтін жері бар ма? Маңғыстау қайын жұртым барған жерім, қорғайым шырқап әнге салған жерім. Жаркөлдегі тақырдың табаны ғой, қармақ пен сазан аулап алған жерім. Негізі арқалықтың саханасы, өнерде талай бағым жанған жерім. Балтекең балық аулау білмеген соң, балығым бұл кісіге арман тек ауай. Қарағым алданғам жоқ шоколадқа,
балқам, негізі берік кісі махаббатқа. Қылжақтай берме маған ау қарағым, итеріп жіберермін шоқалаққа. Қыз бала қашаннан да қонақ елге, қыздармен бақпен ырыс қонады елге. Әрқашан өнеріммен еңбек қылып, өзімше менде тұтқа болам елге. Ағамның қаһарына ұшырарсың, аузыңнан авария бола бермеу. Бағила біздер үшін биіксіз ғой, ойыңа қар өлеңді жиыпсыз ғой. Шоколадқа алданған жоқпын дейсіз, сөзіңізше шынайы сүйіпсіз ғой. Бірақ та мұнайды айтып мақтанасыз, ойыңызға бір нәрсе түйіпсіз ғой. Балығына қызығып кетті десем, байлығына қызығып тиіпсіз ғой. Демеймін мен өзімді от басып ем, жездемді жетектепсің ноқтасымен. Залда отыр деп сес қыласың, әзілдесіп өзіңмен отқасың кен. Менің де жұбайым залда отыр, 16 жыл бірге ауа жұтқасын ем. Ол dayanып қалмайды ақ женеше, мұндай айтыс әзілсіз тоқтасын дер. Олар залда біз отырып сахнада, қырылысып отпайық отбасымен. Женеше махаббат деп алаулайсың, жауға қарсы көтерген жалаудайсың. Итеріп жіберем деп шоқалаққа балтасардың аузын жаба алмайсың. Аман келді ауданың білмеушімен, гүлденіп тұрған жоқ бау қалаңдайшын. Айналаның бәрі де айнадай ғой, бұл жақтан шоқалақ жол таба алмайсың. Өзің барда басыңнан бақтайсың ба, қайныңды еркелетіп отпайсың ба. Арқалықта жер үйде тұрушы едің, сөзімді өзің келіп растайсың ба. Аулаңа жылда көріт егуші едің, бағбаншы болып өзің баптайсың да. Датшанада бір кезде барып едік, алау жағып түскен біз тастай суға. Бағила бағбаншылық өнеріңмен біздің жаққа үлесіңді қоспайсың ба. Айтан ағам екпей жүр қазір қарыбыз, сен болсаң сол үмітті ақтайсың ба. Кенейтіп бағбаншылық өнеріңді,
Жылда кеп бай дәулеттей жатпайсың ба? Қарбыз егіп содан сон картоп салып, камаз өніміңді сатпайсың ба? Жылдайтанның қарбызын күтуші едік, ағайың бұл сөзімді қоштайсың ба? Сындасқа сәкен атам қарбыз еккен, Төлеутай апа бұл сөзімді ақтайсың ба? Сол қарбызды бағила жеңгем ексе, ағайың дәмін өзің татпайсың ба? Торғайдан қазір балық көп түсуде, көбейіп шортан сазан жатпай суда. Елдің бәрі балық жеп шөлдеп жүр ғой, шөлдеген қанбайды екен тассай суға. Балықты жеп алып содан кейін қарбызбенен шөліңді баспайсың ба? Бағбаншының кереметі осы екен деп, аралап жеті кереметті қайтпайсың ба? Тілінен бал кетемнің бал тамады, байқаймын тыңдағандар тамсанады. Кейбіреу аузыменен егін орып, кейбіреу аузыменен тау соғады. Айтан ағам огород екпеді деп, әйтеуір қылжақтаудан шаршамады. Жеңешесін жұмысқа жегіп қою, шамасы бұл баланың аңсаған ауай. Айтайын мен дойымды бастамаңа, мәселені тіліңмен таспалама. Екі қолға бір жұмыс таба алмаған ауылдың жастары жүр Астанада. Тапқаны тірлігінен артылмайды, көшеді баспанадан баспанаға. Соларды ұйымдастырып, бақша салып, мұрындық болсаң сөзің бастамаң танытып биіктігін бағамыздың, сөйлеріміз келгенінше шамамыздың. Кешіне арнайылап келіп тұрмыз, біз бүгін Сәбитбектей ағамыздың. Балтеге байсалдыра ой айтқайсың, танытып биіктігін санамыздың. Қалжыңын тыңдаған жан қаумалаған, даңқ пен атағыз деп дауламаған. Көкен мен Оспан қандай сатираға, Сәкен ағам сара жол салған адам. Ар-ождан адамдықты биік қойып, бағасын замандастан алған адам. Өлең сөздің қадірін терең ұғып, өнеге өміріне алған адам. Алланың берген бағын қанағат қып, мансап пен байлық жолын таңдамаған. Ақындарды қошеметтеп отырайық. Салған өзге өрнегі бар,
қосарынадан сіңірген бұл ауданға еңбегі бар. Құрметтеп, қошеметтеп қойыңыздар, бұл күнді көрмеген бар, көргені бар. Балбекем сөзге құлақ саламысың, жеңгеңнің айтқан тілін аламысың. Қайтарым сіздің несиені алып, бақшаны енді өзің саламысың. Кәсіп ашып, теңгені шытырлатып, ойпырмай санай алмай қаламысың. Біздікі тілектестік ақ көңіл ғой, осыны назарыңа аламысың, Қызыл тіл енді қалай сайрамайды, сөзіме неге жеңгем бойламайды. Сыртта жүрген жастарды шақыр дейсің, айттым ба деп ойлайсың, ойлар әйгі. Біздің жақта жұмыссызға жәрмен көтет, түсініп соны жастар ойламайды. Саясатты қатты айтпа дед Жадыр апам, аш бала тоқ баламен ойнамайды. Кәсіп ашам дегенге мүмкіндік көп, қолдаумен жастарын қалай жайнамайды. Елге келіп қызмет етем десе, жастардың қолын ешкім байламайды. Өленім желмаядай желіп тұрса, қос ішекті домбырам еріп тұрса, қайтарымсыз кредит алар едім, бағила жан соны маған беріп тұрса. Мені көрсе кредиттің жүрек айнайды, сол кредит жан жағымнан керіп тұрса. Бағиладай бағбаншы бола алмайды, Балтасар жырдан несібе теріп тұрса. Шымшық сойса да қасапшы сойсын деген, қайтейін жеңгемістен жеріп тұрса. Женеше саған айтып жындымын ба, қолымнан бағбаншылық келіп тұрса. Ақ женешем тіліңізден май тамып тұр, ақынен қар өленді айтар ұтқыр. Сәкен атам ат өлмейді ешқашанда, бүгінгі ұрпағынан байқалып тұр. Жиенін еш жанып Нұрсұлтанда, додаларда топ жарып бәйг алып тұр. Орсат болса айтысты доғарайық, осы аттың басын осы жерден тойтарып бір. Әйтеуір сылтау бақталасың, еркемсің ғой емессің бақталасың. Жарайды аяқтасақ аяқтайық, бұл жеңгең сөзін қалай шақтамасын. Сау болыңдар батпақ қара жұртшылығы, сіздерге қыдырдарып бақ қарасын. Ой, бәрекелді ақындар, рахмет сендерге көп-көп. Бұл кісілерге де жаңағындай марапатымыз бар, алғыс хатымыз естелік ретінде, сосын сый сияпатымыз.